Желтоқсан біздің тарихымызда ойып тұрып орын алған оқиғалардың бірі. Тәуелсіздікті аңсап алаңға шыққан 1986 жылғы желтоқсаншылар арайлы таң, нұрлы болашақ атты дөңгелек үстел ұйымдастырып жастармен кездесті. Олар желтоқсан құрбандарын еске алып, келешек жастарды отанды сүйіп, патриот болуға шақырды. Тәуелсіздікті азаттықты аңсап алаңға барғандардың қатарында көкшетаулықтар да болды. Солардың бірі Дәуренбек Жарылғасов. Ол қазіргі таңда Ақмола облысындағы Желтоқсан 1986 қоғамдық ұйымының төрағасы. 86 жылы осы мен Желтоқсан оқиғасы Алматыда болып атқанын естіп, көкшетаулықтарда жас жігіттер, жас қыздар арасында жас әлгі жұмыс істеп жүрген, завод фабрикада істеп жүрген жігіттерге балаларға шекем қатысты. Жалғыз ғана студенттер емес. Мына ПТУ, ГПТУ-дың студенттері болды. Солардың бәрі енді осы Көкшетау 17 облыстың ішіндегі, сол Қазақстан сол кездегі, сол 7 қала қатысқан. Соның ішінде кішкентай ғана 120 мың халқы бар Көкшетаудың бір жастары, соларды бой көтеріп, сонау Алматыда болып жатқан оқиғаны қолдап, соған әлгі қатысқанымызға өтіп, сондай бір сол кездегі жас әлгі өзіміздің әлгі патриоттық сезіміздің болғанына сол кездегі қуанышпен айталамыз. 1986 жылғы желтоқсан оқиғасы кезеңінде алаңға шыққан студенттер бүгінде ел ағалары. Рухты жастардың алаңға шыққанын көргендердің бірі Нұрбибі Жәміш қызы. Оның санасында 1986 жылдың желтоқсаны өшпес ызғарлы із қалдырған. Біздің бірінші курсымыз есімізде бір осындай қайғылы уақиғамен қалды. Бұл енді елімізді түбегейлі өзгерткен, тәуелсіздікке алып келген алғашқы қадам еді. Қазақ жастары осылай басын көтермегенде, қазақ жастары өздерінің ойларын мінбеге шығып айтпағанда, әлі күнге дейін біздің еліміздің жағдайы қандай болатын ешкімді білмейді. Желтоқсанға қатысушылар, олар біздің тәуелсіздігімізді алып берген батырлар деп есептеймін. Қасқалдақтай қаны бар, міне, еркек тоқты құрбандық деп кеткен Қайрат, Ләззаттар көп қиындық көрді. Бүгінде бірлестіктің мақсаты желтоқсан оқиғасының құрбандарын мәңгі есте сақтау және олардың аңсап қол жеткізіп кеткен тәуелсіздік тұғырын биік ұстау. Жастарды отан алдында адал болуға тәрбиелеу. Айым Гүлназарова, Дархан Мұжыбаев, Көкше ақпарат.